Архив бұл өткенде қазіргі кезеңді және болашақты байланыстыратын платформа. Өйткені тек архив мекемесі ғана еліміздің аймақтарының дамуына ықпал ететін тарихи деректерді растай алады. Мұрағат құжаттарын жарыққа шығару бойынша іс-шараларды ұйымдастыру арқылы ұрпақ дамуына үлес қосу үшін өткенді зерттеп оны қолданамыз. Рухани жаңғыру бағдарламасында айтылған архив 2023 жобасын орындауда жергілікті сала мамандарының жұмыс барысы төңірегінде алдағы 30 минут барысында танысатын боламыз. Студия қонағы Сабит Казбаев, Қостанай облысының мемлекеттік архивінің директоры. Сабит мырза, студиямызға қош келдіңіз. Сәлеметсіз. Енді жалпы сіздің салаңыз бойынша енді биылғы жыл ерекше жыл болып отыр ғой. Биылдан бастап бірінші рет заң жүзінде архившілердің кәсіби мерекесін атап өту жоспарланып отыр. Сондай-ақ арнайы медальда төсбелгіде тағайындалған. Осы төңіректе тоқталып кетсеңіз. 22-ші желтоқсан архившілер күні. Сәлеметсіз. Расында мемлекеттің ұсыныс қаулысымен бойынша биыл 2021 жылы бірінші рет мінекей біздің архив саласында сондай бір мерекемізді бекітіп отыр. 22-ші желтоқсан архив саласындағы жұмыскерлердің күні. Соған байланысты 30 жылдықтың қарсаңында тәуелсіздіктің өзін бүгін үлкен шарамыз өткіздік. Шара өтті бізде. Сол архив саласында көп жыл істеген жұмыскерлердің жаңа еңбегін ескертіп, соған енді марапат жасап, еске алып, сол кісілерді құрметтеп, сондай бір шара өткіздік. Бұл енді негізінде 30 жыл тәуелсіздік ішінде бірінші рет жасалып жатыр бұндай шара. Енді болашақта жылда осы мерекемізді атап өтеміз деп сенеміз. Енді 2023 жылы Қостанай облысының архивінің 100 жылдығы болады. Соған енді бұйырса соған дайындық жасаймыз. Сол мерекені жақсылап жасауға соған атсалысып бәріміз соған дайындық жасаймыз. Түсінікті. Бұл мерекеде еліміз бойынша 30 жылда ең бірінші белгіленіп отыр. Ал жалпы халықаралық архившілер күні енді жаз мезгілінде болды. Осы қыс пен жаздың айырмашылығында жалпы қай мезгілде тойланған дұрыс сөйлейсіз жалпы? Бізге енді бай өзімізге жақын енді халықаралық өзіміздің мемлекетіміздің деңгейінде тойланған дұрыс қой әрқашанда. Әрине. Бұл енді бұл мереке жалпы республика бойынша ғой, сондықтан оны өңірлерге бөліп, әр облыста жеке өздерін мереке болған ол дұрыс болмайды. Сондықтан ел жүзіндегі, ел көлеміндегі мереке. Сол дұрыс деп ойлаймын өзім. Қазіргі архивтер қорында қанша құжат сақталған мысалы? Қазір бізде 1,5 миллион көлемінде құжаттарымыз бар. Облыс бойынша осы архивтарымыз бізде әр ауданда, әр қалада 20 біздің филиалымыз бар. Енді жалпы жұмыскерлердің санын егер айтсақ, 247 жұмыскеріміз бар бізде. Оның ішінде жаңағы 168 адам бізде административный персонал. Бұл енді чисто специалистер, архивпен жұмыс істейтін кісілер. Қалған жұмыскерлер ол енді вспомогательный дейміз. Олар енді техникалық жағынан бухгалтерия, қосымша қызметтер. Сонымен барлығы сол 250-ге жақын болады. Филиалдарымыз әр ауданда бар. Кейбір аудандарда өзіміздің ғимараттарымыз бар. Құжаттар сақтайтын бөлмелеріміз бар. Қоймалар арнайылы бар. Бірақ көбінесе жұмыс жасайтын жерлер көп. Жаңағындай өрт сөндіру жағынан, жаңағындай сосын құжат сақтайтын жағынан, жаңағы кондиционирован деген ауаны желдетіп тұратын, жаңағы влажность бәрін. Ылғалын сақтайтын. Соның бәрін қарайтын. Бәрі нормативтік неге байланысты. Соған келтіруге біраз жұмыстар бар әлі жасайтын. Бірақ біз енді осы облыстық архивта 2020 жылы енді облыс әкімімізге ақша бөліп, сол кісі енді біраз көңіл аударып жатыр біздің мекемемізге. Сол жаңағындай приточно-вытяжная система деген сондай оборудованияны облыстық архивқа орнаттық. Арнайы құрылды. Арнайы соны жасадық. Енді келесі жылы қазіргі уақытта біз құжаттама жасап жатырмыз ПСД, проектно-сметная документация, күрделі жөндеуге, сол облыстық ғимаратқа. Қазір енді мемлекеттік сараптама өткеннен кейін алдағы жылы бюджеттен ақша бөлінсе, сол жұмыстарды жүргіземіз. Мысалы үшін, мен үшін қызық архив жаңа мекемесінде ең көне құжат қай жылғы деп айта аласыз мысалы? Қанша жыл сақталған құжатты айтуға? бізде енді постоянное хранение деген құжаттар көбінесе олар енді 1870 жылдан бастап сондай құжаттарымыз бар бізде әлі. Ол енді анау православный жаңағы елдердің церковный құжаттары бар. Шіркеулердің құрылысы. Иә, кезінде поптар тіркеген ғой. Бала туғанында немесе басқа бір жағдайлар болса, соны жаңағыдай құжаттарын жинаған, солар енді бізде сақтауда бар. Оның сыртында араб тілінде жасалған құжаттары бар, латиницада жазылған, сондықтан көп-көп ондай қағаздарымыз біраз бар. Соны енді біз сақтап және арқай оны бүлдірмей, сондай қалпында келтіруге, сондай жұмыстармен айналысып жатырмыз. Демек, бірнеше ғасырдың сыртынған құжаттар бар дейсіз ғой. Бүлдірмей демекші, жаңағы ескірген, жаңағы үлбіреп қалған қағаздар бар, сарғайып, жаңағы ескіріп тозығы жеткен. Соларды реставрацияға қайта қалпына келтіру жұмыстары өткізіледі ме сіздерде? Ондай жұмыстар бізде жоспарымызда жасалып жатырмыз. Жылына 2000 көлемдей қағаз құжатты біз реставрировать етеміз жаңағындай. Обеспечивание дейді, сондай, сосын кейбір құжаттар тексереміз, түгелмеген, мүмкін бір жерде есепке кірмеген қағаздар болып қалады екен, соны жаңағыдай опис жасап отырамыз. Ол енді жоспар бізде ай сайын соны жасап отырамыз. Онда жұмысымыз енді сол. Былай енді жалпы әлі де құжаттар көп, көп қарайтын құжаттар. Түсінікті. Жаңағы ескі құжаттары қайта жаңбытыру мақсатында орындалатын шаралардың бірі ол цифрландыру. Осы ретте осы цифрландыру бағдарламасын, сандық жүйеге көшу бағдарламасын қалайша игеріп жатсыздар? Цифрландыру жұмысы бізде осы 18 жылы басталды. Содан бері мінекей қазір уақытқа дейін 5 миллион көлемдей парақ дейміз ғой, лист цифрландырылды. Бұл енді күнделік жұмыс бізде. Бұл шараға облыстық бюджеттен қаражаттар бөлініп жатыр. 20-шы жылдан 19-бен 20-21-де облыс әкімі біраз көңіл аударып, біраз қаражат бізге бөлінді. Сол қаражатқа біз жаңағыдай профессионалдық сканерлер алып жатырмыз. Немістің производствосы 7 сканер алдық осы жақында, планетарный сканер дейді. Ол енді құжатты бөлмей, жайғана ашып, жаңағыдай колыбельный система дейді, расшивать етпей, ол қағаз солай қалай жатыр, солай біз оны цифровать етіп, сканерлет етіп, соны базаға енгіземіз. Оның сыртында поточный сканер деген бар. Планшетный сканер, сондай біраз заттарды алдық. Компьютерлер алып жатырмыз жылда. Біздің жаңағында орг техникамыз почти 80% ауысты. Облыс бойынша 80% орг техника ауысты. Жаңартылды. Техника базаларыңыз, е? Да, жыл сайын оны өзгертіп жатырмыз. Осы сканерлер жұмыстарын орындау барысында жаңағы құжаттың түпнұсқасы сақталып қалады ғой? Өзгерсіз, басында қалай жазып сойып тұрады? Әрине, әрине. Біз соны жаңағы базаға енгізгенде құжаттың қандай атауы бар, сол атауды некімше қауыстырамыз, жаңағы электронды версияға дәл солай қалпымен өзі қалады. Ал енді жаңағыдай құжат өзі ол қоймада солай арқай сақтауға береді. Жаңағы базада, мысалы, зерттеушілер келген кезде базадан өздері керек несін жазып алады да, солмен арқылы тауып алады. Ол енді іздеу мақсатында ол үшін жеңілдік береді. Демек, бұл жаңа тың технология дәуірінің бір жемісі дейсіз ғой. Әрине, әрине. Көбіне осы қандай материалдар сандық жүйеге көшірілді? Жеке тектік пе, әлде басқа да материалдар ма? Көбіне қандай материалдарға көңіл бөлесіз? Қазіргі уақытта партийный құжаттардан бастап отырмыз. Совет үкіметінде болған құжаттар сол уақыттан бастап, сол қағаздар бізде мінекей цифрландырылып жатыр. Енді біздің мақсатымыз жеке тектік сол құжаттарды жасау. Өйткені бізге көп кісілер, көп азаматтар ұсыныс жасайды. Жаңағыдай пенсияға, зейнетақы жасына келген кісілер, сондай құжаттар, жаңағы трудовой стаж дейді, сосын қай жерде жұмыс істеген, сондай құжаттарын сұрайды. Сол бойынша анықтама сұрайды. Иә, сол кезде дәлел ретінде. Соған бізге, соған енді ыңғайлы болу үшін біз сол құжаттарды қазір енді жоспарлап отырмыз цифрландыруға. өйткені ол күнделік жұмыс, күнделік. Сондықтан сұранысқа ие, көпшіліктің жүгінетіні осы сұрақтарына сөз қойыңыз. Осы, көрінесі осы. Түсінікті. Жалпы рухани жаңғыру бағдарламасында айтылған архив 2025 жобасын іске асыру жөніндегі іс-шараларға тоқталып кетсеңіз, қандай іс-шаралар жүзеге асып жатыр? Енді жоспар бойынша бұл енді 5 жылдық бағдарлама. Енді осы 2 жылда біраз жұмыстар жасалды. Жаңағындай цифрландыру көбінесе, сосын енді имарат, бізге жаңа қоймалар, арнайы қойма керек құжаттар сақтау үшін, өйткені көп жерде бізде сәйкес келмейді. Құжаттың енді ол күндігін. Құжат сақтауға жаңа орындар талапқа сәйкес. Соны жасайтын біраз жұмыстар бар. Сол бір проблема, соны енді жаңағы бағдарламаға сондаларды енгізіп отыр. Биыл премьер-министрдің орынбасары сол кісі біраз жиналыстар өткізді, осы сұрақтарды көтеріп, соны енді іске асыруға сондай бір жұмыстар жасалуда, жоспарланып отыр. Бағдарлама демекші, рухани жаңғыру бағдарламасы жалпы қаншалықты тың серпін беріп сан салаға, мысалы үшін архив саласын дамытуға қаншалықты серпін берді деп айта аласыз? Енді жаңа дем берді, мысалы үшін көптеген қолайлы жағдайлар жасалды ғой. Енді әрине жаңа материалдық техникалық базаға біраз көңіл аударылып жатыр ғой. Сондықтан өзі архив саласында мінекей біздің тәуелсіздігімізге енді 30 жыл отыр ғой. 30 жылда енді көңіл қалып қойған, сыртта қалған ғой. Енді көбінесе бірінші сұрақ жаңағыдай білім саласына, медицина саласына көңіл бөлінеді ғой. Архивтар сыртта қалып қойып отыр. Кәдімгі остаточный принцип сияқты енді. Егер қаражат қалдық болса, сол кезде ана беретін, мысалы. Қазір енді әдейі арнайы сондай мүмкіндіктер туып жатыр. Тәуелсіздіктің 30 жылдығының арқасында, 30 жыл ішінде осы тарихымызды түгендеуге деген үлкен мүмкіндіктер жасалып жатыр дейсіз ғой. Әрине. Түсінікті. Жалпы осы күні облыста қанша архив мекемесі жұмыс істейді, жеке-жеке айтып кетсеңіз, неше ауданда сандар сөйлесек мысалы үшін? Бізде енді облыстық архив 247 адам жұмыскер бар бізде жұмыс істейді. Аудандарда филиалдарымыз бар. Жалпы саны 20 филиал. Әр қалада бір-бір филиалымыз бар. Филиалдың енді әртүрлі региондық филиалымыз бар бізде. Және аудан мен қалалық филиалдарымыз. Санатқа бөлінеді ғой, сол деңгейге? Сол деңгейіне бөлінеді. Бізде 5 региональный, жаңағы аумақтық. Оларға енді құжаттар, жақын маңайдағы аудандар бір ауданға тапсырады жаңағындай постоянный документтерді, постоянный срок хранения. Жаңағындай личный составы дейміз ғой, жаңағы трудовой стаж, дегенсе приказдар по личному составу, оларды енді аудандық қалап өздерінде сақтайды. Бірінші 75 жыл жаңа мекеме өзінде ұстау керек ол құжаттарды мерзім өткеннен кейін барып, уже біздің архивтарымызға тапсырады. Бұлай енді архивтарын жаңа айтып отырым ғой, бізде көбінесе жаңа 20 филиалдан 12-сі өзіміздің балансымызда, қалғандар енді арендада отырмыз. Арендованный имаратты жалдап отырмыз. Енді көбінесе өзге көмектесіп жатқан жергілікті әкімшіліктер, солардың имаратында орналасудамыз. 4 филиалымыз бізде жаңағыдай коммерческий арендадамыз. Жеке меншіктерден сол ғимаратта солармен келісім шарт жасап, соларда орналасып отырмыз. Архившілердің, былайша айтсақ, мұрағатшылардың жаңағы кәсіби біліктілігі қай деңгейде? Жалпы өз жұмыстарын қаншалықты тиісті мінсіз атқарып отыр? Архившілер енді көп жылдан бері істеп келе жатқан архившілер бізде көп. Былай айтсақ, 15-20 жыл, 30 жыл істеген кісілер де бар. Қазіргі уақытта енді жас мамандар дәл сол архив саласында білім алған, ондай мамандық аз болып тұр. Сондықтан біз кадровый потенциалымыз қиында болып тұр. Жаңағыдай енді біз в основном көбінесе жаңа мұғалімдер саласынан, білім саласынан қызметкерлер сол жағынан іздеудеміз. Біз енді квалификационный требования дейміз ғой, соған байланысты шектеулер бар. Сондықтан біз қанша адам жұмысын біліп тұрса да, бірақ білімі келмесе, біз оны қабылдай алмаймыз. Сол үшін қиын болып тұр. Соған байланысты біз мәдениет министрлігіне біздің управление арқылы жазғанбыз жаңағындай сұраныс. Енді сонымен жауабын күтіп отырмыз. Жаңағындай квалификациялау дейміз, соған бір өзгерістер енгізсем деп. Сондай бір ойымыз бар. Енді соны ұсыныс жіберген, соны күтіп отырмыз. Енді қандай шешім болады? Білімді демекші, мысалы үшін жас мамандарды жоға мен сіздерге қатарларыңызды жұмыс істейтін. Олардың кәсіби шеберлігін арттыру үшін, жетілдіру үшін арнайы курстарға жүріп тұрасыздар ма? Осындай жалпы ойда бар ма? Әрине, ол жылда жасалады. Жылда қаражат бөліп қоямыз оған. Жаңа оқу бізде көбінесе Алматыда өтеді, Нұрсұлтанда болады. Енді қазіргі мынау індетке байланысты білесіз ғой, бәрі шектеулі болып тұр ғой. Сондықтан көп жаңа семинар дейік, жаңағыдай оқуларды біз видеоконференция, видеосвязь арқылы солай жасалдамыз. Онлайн форматта? Онлайн форматта. Енді сөз тұрады, онлайн форматты немесе, жалпы сіздердің жасалатқан жұмыстарыңызды, көне құжаттарды көру үшін онлайн экскурсия жобасы қолға алынған ба жалпы әлде? Қазір уақытта ол енді ойда бар, бірақ оны жасаған жоқпыз. Былай жиналыстар енді онлайн форматты өткізуде, ол енді солай тәрбиеленгенбіз уже, соған үйрендік онлайн форматпен. А енді жаңағыдай экскурсия, онда енді ойласамыз. Көрермендер, архившылардың қызығушылық білдіретіндер, ресми сайттарыңыз болса айта кетсеңіз, содан бір керекті ақпарат келетін шығар мысал үшін. Біз енді ресми сайт, енді Инстаграмда біздің неміз бар, сайттарымыз бар, содан... Әлеуметтік желілерде барсыздар, иә? Бармыз, иә. Біз әр шараны, әр сондай өзгерістерді соған жер отырамыз, жаңалықтарды. Қандай өзгерістер бар, көбінесе жаңағындай мемлекеттік тапсырыс бойынша госуслуга жаңағы сондай қандай ережелер бар, соны біз әлеуметтік неге жібереміз жаңағыдай желілерге. Түсінікті. Жалпы архив саласында өз-өзіне қызмет көрсету бұрышы ашылған ба? Мысалы үшін қазір енді бәрі цифрландырылып, өз-өзіне қызмет көрсету бұрыштары көптеген мекемелерде ашылып жатыр ғой. Сіздерде қалай бұл? Уголдық самообслуживание дейміз, ол бар бізде, әр архивте орналасып тұр, бірақ қазіргі уақытта көп азаматтар цон арқылы ұсыныс жасайды және портал арқылы. Жаңағындай бізге келетін азаматтар аз болып тұр, өйткені жаңағындай індетті уақытта болып тұр, қиыншылық болып тұр, денсаулыққа байланысты жаңағындай. Сондықтан көбісі портал мен цон арқылы ұсыныстарды береді. Біз соответственно соған жауап береміз. Өзінің мерзімі бар, сол мерзіммен жасап жұмыс жасап отырамыз. Бұл жалпы жаңағындай бұрыштамаларымыз дайын. Ол жұмыс істеп тұр. Сол бұрышқа келіп, өз-өзіне қызмет көрсету үшін, өзіне қажет құжат алу үшін не істеу керек? Қандай шараларды орындау керек? Қандай нұсқаулықтармен жұмыс істейді? Ол өзі келгенде жеке куәлігі болса, болды. Сол жеткілікті? Келген кезде біздің жұмыскеріміз оны қарсы алады. Жаңағындай қандай сұрағы бар, соны анықтап, жаңағы несіне отырғызады да, көмектеседі. Арнайы маман бекітілген сөзге? Әрине. Электрондық қолтаңба керек шарт ол? Мүмкін. Ол енді обязательно. Міндетті түрде? Да. Жақсы. Түсінікті. Енді жалпы оқушылар мен студенттерге арналған көрмелер ұйымдастырасыз ба? Көрерменге, халыққа, ересек тұрғындарға арналған көрмелер ұйымдастыратын шығар. 90-нан бір рет болса да әйтеуір. Ондай көрмелер бізде бар. Бізге студенттер көбінесе келіп отырады. Жаңағындай читальный залда көп құжаттарды зерттейді. Және оның сыртында профессорлар келеді, жаңағы доценттар, ғалымдар келеді. Көп құжаттарды біздің жаңағы қоймамыздан біз жоспарлап сол кісілерге дайындап береміз. Олар сосын керегін өздері таңдап алады. Оның сыртында оқу бөлімдер бізден сұрағанда жаңағыда көрмені біз уақытта дайындап беруге мүмкіндік бар. Көрмен тамашалуға оқу орындары тарапынан қызығушылық бар дейсіз ғой? Бар. Енді түсінікті, жаңа өзіңіз айтты, студенттер келеді екен, ал сіздер студенттерге барып, осындай архив саласында жұмыс істеуге мүмкіндік бар, мынандай жағдайлар жасалған деп кездесулер өткізесіздер ме? Ондай семинарлар бар, жоспарда бар, ондай жасалып отыр. Көбіне жаңағы мұғалім мамандармен байланыстырасыздар ма әлде қалай? Көбінесе сол мұғалімдерге. Тарихшылармен? Иә, бізге сол мамандық енді тарихшылар ғой мұғалімнің ішінде. Сондықтан, және оның сыртында қазақ тілі, орыс тілі, несі мамандар, сол енді ұсыныстар болса, біз оларға көмек жасауға дайынбыз. Архив саласында мемлекеттік тілдің қолданысы аясы қандай? мемлекеттік тілде біз жаңағыдай ұсыныстар келсе, қай тілде келсе, сол тілде біз жауап береміз. Орыс тіліне келсе орысшақ, мемлекеттік тілде келсе мемлекеттік тілде жауап береміз. Былай жалпы бізде дело производства дейміз ғой, бәрі екі тілде, жасалады. Ақпарат алуға екі тілде мүмкіндік бар. Мүмкіндік бар. Түсінікті. Жалпы енді архив дегеніміз тарих деген сөзбен егіз ұғым ғой, төркіндес қой. Осы тарих дегеннен шығады, тарихи тұлғаларды насихаттау бойынша сіздер қандай шараларды қарастыр архив саласында? Өңірімізден шыққан, елімізден шыққан, жаңа айттыңыз ғой, бірнеше дәуірдің құжаттары сақталған сол дәуірге тиесілі тұлғаларды қалай насихаттайсыздар? Есімдері естілмеген, мысалы үшін, бәлкім танымал тұлғалар да бар солардың арасында. Соларды жастарға үлгерту мақсатында қандай жұмыстар атқарасыз? Бізде енді танымал тұлғалардың құжаттары бізде әрине бар. Қазір есімде осы сол жүздің сыртында кісілердің жаңа құжаттары бар. Біз жылда жаңа ол кісілерге кітап шығарамыз. Сол кісілердің өмірбаянын, жаңағындай қандай жетістіктерге жеткенін барлық несін кітапқа бәрін көрсетеміз. Мінекей біз қазір уақытта биыл мінекей 7-ші кітап шығардық. Бұл енді общественный политический деятель деген сондай тематика бойынша сол кісілерді, мысалы, Медведев, Святослав Александрович деген сияқты, Вишниченко, Валерий Георгиевич, тағы да тағы да. Иә, осы бізде жаңағы парламентте істеген кісілер, депутат болған, үлкен жоғарғы жұмыстарда қызмет еткен кісілер, соларға мінекей кітаптарды шығардық биыл. Енді келесі жылы жоспарда бізде білім саласында қызмет жасаған азаматтардың солардың кітабын шығарамыз. Ел дамуына елеулі үлес қосқан азаматтардың еңбек жолының басталуы, шарықтау шегі, сол өзінің жұмыс істеген кезеңін баяндайсыздар ғой, сол архив арқылы. Түсінікті. Жалпы саланы қаржыландыруға қаншалықты көңіл бөлініп келеді мемлекет тарапынан? Енді жергілікті билік тарапынан көрсетілетін көмектер көрсетіледі, жаңағы ағымдағы жөндеу деп, күрделі жөндеуге де жол несиелестер. Ал мемлекет тарапынан қаншалықты? Енді жалпы бұл бюджетке бөлінген ақша бәрі мемлекеттік қой. Сондықтан оны бөліп... Мен сұрағым келгені жергілікті бюджеттен бір бөлек те, республикалық бюджеттен бір бөлек. Республикадан бірінші бізге 2020 жылы архивистерге жалақысын көбейтті, 35%-ға көбейтті. Енді 22-ші жылы тағы 23%-ға көтеріледі жалақысы. Бұл енді 3 жылдық бағдарлама, сол жыл сайын осы 23%-дан көтерілуге сондай жоспар болып тұр. Бұлай жалпы енді архив саласына көңіл өте көп. Мана айтып отырмын ғой, ғимарат салуға қазір көңіл бөліп жатыр, әдей арнайы қойма жасауға, сондықтан ол енді жоспарда тұр, ол енді үкімет жағынан сондай көзқарас жақсы болып тұр, сондықтан бәрі ойдағыдай болады деп сенем. Енді архив саласы, архив мекемелері уақыт өткен сайын үнемі толығып, қатарлар толығып, құжаттармен дами түседі ғой. Осы ретте жылына, мысалы үшін, сіздерге 20 000-ға жуық құжат түседі екен. Биылғы жылдың қорытындысы бойынша қанша құжат түседі айтасыз? Бұл енді жылда әртүрлі болады. Мысалы, биыл бізге енді 30 000 сыртында 37 000-дай құжат келді. Бірақ енді ол қандай мекемелер, қай мекемелер қанша құжат болған, соған байланысты. Қай мекемелер жабылды, например, банкротство болады, кейбіреулер реорганизация болады. Сондықтан соған қараймыз, содан кейін уже белгілі болады қанша. Ол бірақ жылда енді көбейіп жатыр, құжаттар көбейіп жатыр, тапсырады. Көбіне жаңағы қазір көзілдірі жеке тұлғалар өздерінің құжаттарына келетін шығар? Әрине, әрине. Аталарына қатысты, бабаларына қатысты? Ондай кісілер көп, қазір көбінесе қазір бізде республика бойынша жертв политический репрессия дейміз ғой, сол сұрақ бойынша көп жұмыс сол жағынан жұмыс жасалып жатыр. Бізге зерттеушілер сол сұрақпен келген кісілер көп, біраз жұмыстар, ол енді бір жылдық жұмыс емес, ол енді арғай жалғасуда. біздің облыстық әкімшілікте соған арнайы комиссия орнату неткен ашылған, сондықтан сол комиссия жұмыс істеп жатырмыз. Біз сол комиссияның мүшесіміз. Енді бізде қандай құжаттар бар, соны біз көрсетіп, сол кісілерге көмек жасап отырмыз. Уақыт өткен сайын қуғын сүргін құрбандарының қатар толығып, жаңа есімдер еніп жатыр дейсіз ғой архивқа. Көбісі жергілікті тұрғындар тарапынан болар, әлде республикалық деңгейдегі ата-бабалар осында тұрып, өзге өңірлерде тұратын тұрғындардан да осындай ұсыныстар түсіп жатыр ма? Әр жерден түсіп жатыр. Өйткені құжаттар, басқа облыстың құжаттары бізде жатуы мүмкін. Біздің, например, ол кісілердің құжаттары бізде болуы мүмкін. Сондықтан біз алдағы жылы жоспар жасап жатырмыз. Жақын шекарас қалаларға жаңағы біздің жұмыскерлерімізді жіберіп, сол архивтерінен қандай құжаттар біздің облысқа байланысты бар құжаттарды, жаңағындай жердің қуғын жаңағы кісілердің, соларды біз өзімізге копиясын сұрап бізге сақтауға алайық па деп сондай жоспарымыз бар. Және содан кейін біз уже бір кітап шығарымыз келеді, сол кітапқа бүкіл материалдар көрсетіп, республикаға әр облысқа бөліп берейік деп едік. Демек, кездескі кітаптың тақырыбы қуғын-сүргін құрбандарына арналған. Ол жоспарда тұр. Облыстар демекші, өзге өңірлермен, аймақтармен, облыстармен қаншалықты әріптестік қарым-қатынас орнатқансыздар? Қарым-қатынасымыз жақсы облыстармен. Біз көп жаңағындай семинар, көп шараларға бірге қатысамыз. Осы жақын арада орталық архивтің 100 жылдығын Алматы қаласында қатыстық біз сол мерекеде. Енді ертең сол Алматыда жаңа облыстар жиналып жатыр. Тоже қалалық архив бірінші біздің мерекемізге байланысты сол архивші күнді сонда өткізуде жоспарлап отыр. Бұл жалпы бізде жаңа Zoom арқылы онлайн форматпен өте жаңағындай жиналыстар, қарым-қатынасымыз жалғасып келе жатыр. Тәжірибе алмасасыздар ғой? Әрине, әрине. Онлайн форматта жүре береді. Әрине, әрине. Тәуелсіздіктің 30 жылдығы қарсаңында қандай жетістіктер жеттіңіздер, қандай іс-шаралар орындалды архив саласында? Оны енді айтсақ енді көп. Тәуелсіздік берген көп қой жалпы ұсынған? Жалпы, архивқа біраз жақсы жұмыстар, енді жетістіктер бар, біраз бар. Әсіресе мынау енді кейін жылдарда енді тағы айтып өтейін, үкіметтен енді біраз көңіл аударылып жатыр, сондықтан жұмыстар жасалып жатыр, көңіл жақсы болып тұр. Алдағы жоспарларыңызды, алдағы уақытта не күтеміз? Алдағы уақытта енді осы бастаған ісімізді жалғастырамыз. Енді жаңа айтып отырмын ғой, материал-техникалық базаны нығайтуға әлі де сол жоспарларымыз бар. Енді қаражатқа байланысты ғой бәрі. Егер қаражат молырақ бөлінсе, онда біраз жұмыстарды жасауға болады. Жаңа айтып отырмын ғой, архив қоймаларын керек, дұрыстау керек, қалыптасу керек. Сондай жұмыстарымыз бар. Және цифрландыру жұмыстар, соны жалғастыру керек. Енді келесі жылы мүмкіндік болса, сол әлде сол жөндеу жұмыстарын жалғастырамыз. Сосын енді егер жалақысы көтерілсе, бізге енді кадрлар келеді деп сенімдеміз. Мамандар тарту мәселесі біздің соны жалғастыру керек болып тұр. Оқу бөлімдермен жұмыс жасап, жаңағы оқу бітіретін студенттермен солармен жұмыс істеу керек болып тұр. Қанша кадр жетіспейді қазір таңда, мысалы үшін? Қазір енді былай жалпы біздің жұмыскерлеріміз түгел болып тұр, бірақ жылдар өтіп жатыр ғой. Біреулер жаңағындай зейнетке шығады, біреулер басқа қалаға немесе басқа неге көшеді, мысалы. Сондықтан біреулер жұмыстарын басқа жұмысқа ауысқысы келеді, сондай түрлі мәселелерге, себептерге байланысты кадр тапшылығы сезіледі дейсіз ғой. Иә, сол енді кішкене бір орнын толтыру бір қиыншылықпен жасалып жатыр, бірақ оны жасаудамыз. Түсінікті. Сабит мырза, біздің студиямызда өз мәресіне хабарымызда өз мәресіне жетіп қалды. Енді 22-ші тоқсан архившілер күні мерекесімен, кәсіби мерекесімен әріптестеріңізді құттықтай кетсеңіз болады. Енді бұл енді бірінші рет, құрметті әріптестер, бұл енді 22-ші тоқсан үкіметіміз бекітіп, сол мерекеміздің 30 жылдығында, тәуелсіздіктің 30 жылдығында жасалды. Өте қуанышты, соған ризамыз. Соған байланысты ашылып жатыр, тұсауы кесіліп жатыр деген сияқты. Енді келешекте табыс тілеймін. Осы жұмысымыз алға басып, архив саласы үлкен деңгейге жетіп, ертең болашақта ұрпақтарымыз тарихта қалған құжаттар, тарихта қалған сондай шараларды еске алып, соны арқай сақтап, арқай жалғастыруға мүмкіндік береді ғой, соған сенемін. Төл тарихымыз жаңғыртуға септігін тигізетін жыл. Сабит мырза, бізде сізді төл мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз, алдағы уақытта жұмыстарыңызды тек жеміс тілейміз. Ардақты ағайын, осымен бірінші студия хабары өз мәресіне жеттік. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.